Сәлем достар. Сіздермен бүгін мен Қазақ каналы бүгін біз туториал түсіретін боламыз. Андай Clash Royale, Let's Play, Missile, Brasing емес. Бүгін біз қалай видеоғасын сурет қояды, яғни значок. Менің бір видеом бар, Clash Royale туралы, сода значок тұр. Оны істейсіз. Мен оны өзгерттім, таш етеміз. Бізге пикселлап, немесе пиксарт. Көбінесе мен пикселлаппен істеймін. Біз пикселлапқа кіреміз, пикселлапқа. И осы жерге сізге фото керек болады. Мысалға, жоқ, қайтып келейік пикселлапқа. Одан кейін мынаны кіреміз. New text дегенге интро деп жазамыз. Интро. Білесіз қалай жазсаңыздар, интроны деп жазайын жатырмын. Оны түсін өзгерту керек бізге. Color деген басамыз. И мына жерде градиент емес. Көк. Маған білетін көк түсін айт. И фонт дегенді. Өзіңіз қандай керемет әр түрлі нелер бар. Интро. Міне осындай. 3D rotate деген мынандай алда жүреді. Мына жерден бірге қойсақ. 3D текст қосамыз, басамыз. Enable дегенді қосамыз. И міне көріп тұрғанда артында ұзақ кетеді. И қап-қара пресс әппағаттен. И мына жерде трейді shadow деген бар. Ол не ғой? Көлеңке ғой shadow деген. Color. Қап-қара. И мына не бар ғой? Мына екі қағаз тұрған. Шода image size деген бар. Соны басқанда мына жерден ауыстырасыздар. Сізде 1280 болып тұр. Width ба? Width. Осы жерде 1280 болу керек. Ал мына жерде height. Мына жер осы 720 болу керек. 720 болу керек. Міне 16.9 болады сіздерде. И мына сим карта бар ғой? Сим карта ма, флешка ма? Соны басқанда save as image деген жасамыз. Одан кейін save to gallery. И бізде қол соңғы кіреміз. Google Chrome. Міне. Сіздер YouTube дегенді, сіздер Google ақылат Chromeға кіргенде, сіздерде андай окно шығады ғой. Соған кіресіздерді, соған кіресіздерді YouTube деп жазасыздар. YouTubeға кіресіздер, одан кейін сіздерде мынандай болады. Андай жай ғана болады. Соны андай үш кнопка тұрады, үсті жағында қызылмен. Соны басқанда если для кейде полная версия деп тұрады. Полная версияны басып кіресіздер. И мына үш точка бар ғой, мынаны аламыз. Мынаны басамыз. Енді қатап бізде мынандай
міне осыны басқанда мой канал ойбай қойдық қой біз. Жоқ, сіздер аккаунтқа кірулеріңіз керек негізі. И мына жерде не бар? Мына үш сызық бар. Мой каналға басамыз. Мой каналға. Главное, кіріп кеттік қой. Загрузка болып жатыр. Не болды. Мой каналға. Мен қазір істеуін дұрыстап, одан кейін міне кірдім. Сілеме қойдым міне. Подписчик бар, нормально. Оның өзі де 7 просмотр, 3 күн бұрын 12 просмотр, 6 күн болды. Бұл менің жетістігім білмеймін өзіме. Менеджер видео, кіреміз. Менеджер видеоны басқанда сіздің каналыңыз не болу керек? Подтвердить ету керек. Міне подтвердить етілу керек. Бұл үшін сіздерді каналға кіреміз. Подтвердить ету үшін. Мына жерде подтвердить деп тұрады. Одан кейін сіз нөміріңізді тересіз. Нөмірді тергеннен кейін одан кейін солай подтвердить етіп нөміріңізді жазасыз. Звондау керек па, немесе андай немен келесе алсын ба. Одан кейін загрузка жүреді. 2-ақ видео бар біздің каналда. Изменить басамыз. Бұл жерде свой значок тұрады. Сіздің каналыңыз қажет етілсе, загрузка жасасын. Свой значок басамыз. 5 документы дегенді басамыз. Документы қалақ. Одан кейін сізде андай галереяға кірмеңіздер, соны істелінбей қалады. Мынаны басамыз. Загрузка жүргізді.
осылай түсіріп тастайтын едім ғой. Добавление деген шығады. Отменить баспаңыздар, өзі добавление болады. Шығып кетпеңіздер, осылай күтіп тұрыңыздар. И міне осылай болады. И мына жерде үстіре былай деп тұрады, сохранить деп тұрады, соны басамыз. И шығамыз бұдан. ютубқа кіргенде ютуб анау істеқанда обновление жасамаңыздар, сонда дұрыстенбей қалады. Мен каналыма кіріп алайын, одан кейін видеоны жалғастырамын. Міне көрдіңіздер, осында интро деп тұрады. Міне осылай жеңем, осылай істейміз. Одан кейін видеоларымызды мықты ете аламыз. Ал осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Лайк басып каналға тіркел, жарай ма бауырым? Бро.